Өзбекстандағы Ташкент облысының кіл қазақтар тұратын Қыр Садақ ауылында ұлттық өнерді серік еткен балғындар өсіп келеді. Ауылдағы орта мектепте оқушылардан жасақталған домбыра үйірмесі бар. Оны ашу әу баста отандастар қорының бастамасымен қолға алынған. Бүгінде жас өнерпаздар ән жырмен ауылдастарын тәнті етіп жүр. Қазақтың қара домбырасына қосылып, арулар деп ән шырқап отырған қара көздердің өнерге ынтасы ерекше. Олар ұлттық аспапта ойнауды жылдан меңгеріп кеткен жоқ. Күндерді сағаттарды сарп етті. Ақыры еңбек еш кетпей қос ішекті күмбірлетіп, қазақтың әндерін қосыла шырқап жүр. Домбыра тартуды титтейінен армандаған әйгерім алғашқы болып ұстаздан тәлім алғандардың бірі. Менің өнерімді көріп, қалғандар қызықты, қызығып, мен да қызымды берсем ба деп сосын барып менен ағайды сұрап, қалай үйретеді, барлығы ұнайды. Ағайымызға алғысымыз өте-өте үлкен, бізге өнер үйреткені үшін. Ауыл мектебінде музыка пәнінен сабақ беретін Оразәлі Юнысбеков әр балаға домбыра тартудың қыр-сырын жалықпай үйреткен. Қазір 17 балғын ұлттық аспапта еркін ойнап, ұстазды да ауылдықтарды да қуантып жүр. Елді мекеннің әрбір тұрғыны мектепте өтетін түрлі шараларға келіп, қазақтың ән жырын тыңдауға асығады. Жақсы, керемет балапандар, Құдай қаласа, жақсы үйреніп жатыр. Мен келешекте бұл жігітті қыздарды сіздерге Қазақстанға біраз фестивальдерге апаратын ойым бар. Ата-аналарына да рахмет, осыншалық маған сеніп, осы балапандардың бергеніне. Бұл мақсат не? Балапандарға Қазақтың қара домбырасын үйрету, Қазақтың өнерін, Қазақтың салт-дәстүрлерін жоғалтпау. Аядай ауылдағы қазақ орта мектебінде 130-ға тарта бала оқиды. Салынғанда 20 жылдан енді асқан білім ошағы қажетті жабдықпен түгел қамтылған. Өскелең ұрпақтың ана тілін қастерлеп, төл өнерден сусындап өсіп келе жатқаны үлкендердің де көңіліне демеу. Ауылымызда тегіс қазақтар, қазақ деген мәдени ұлттық өнерлерімізді ұмытқан емеспіз. Тойларымыз қазақша болады. Қыз ұзату, келін алу тойларымыз қазақша болады. Балдарымыз қазақша киінеді. Қазақша сөйлейміз. Бізге бұл жерлерде ешқандай бөгет жоқ. Қазақ мәдени ұлттық өнерлерін дамытуда жәрдемге болады. Жанарында от ойнаған балғындар келешекте қазақтың өнерін дамытуға үлес қосуды армандайды. Кішкентай домбырашылардың бетін қақпай белін буған ұстазының әрекеті де қуантарлық. Базаркүл Отыншиева, Өзбекстан.